Саламатсыздарма. Алматы қаржы құқықтық және технологиялық колледжі есептеу техникасы және программамен қамтамасыздандыру мамандығының арнайы пән оқытушысы Устинов Саламат Жолыневич. Объектілі бағытты бағдарламау негіздері пәні бойынша. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы C++ тіліндегі мәліметтерді енгізу және шығару болып табылады. Сабағымыздың мақсаты оқушыларға енгізу шығару операторлары тұрғымен таныстыру. Ойлау қабілеттерін дамыту және ақпараттық сауаттылыққа тәрбиелеу болып табылады. C++ тілінің кітапханасы енгізу және шығарудың 3 дәрежесі бар. Лектік, консулдық, төменгейлі. Лектік файлдар арқылы белгілі бір мөлшердегі және форматтағы символдар блогымен алмасуға болады. Консулдық функциялар мәліметтерді байттап оқып жазуға арналған. Төмен деңгейлі бұл ақпараттарды, яғни файлдарды енгізу шығару барысында декодтайды. Мәліметтерді енгізу және шығару. C++ тілінде енгізу шығару функциялары оның класстар кітапханасында пайдаланылады. Син кілт жиынының енгізудің стандарттық коды. Сияут экранға шығарудың стандарты анықталып табылады. Мысалы, include yestream. Бұл жердегі Yostrem дегеніміз C тіліндегі енгізу шығаруды кітапханасының стандартты тақырып файлы болып табылады. Yostrem дегенде I енгізу, O дегеніміз шығарудың деп аталады. Сондықтан енгізу шығарудың Yostrem деп аталған. Include string, username std, int main, бұны білесіздер. Int a i. Cout бүтін сан енгіз n, яғни бұл жерде экранға мәліметті шығаратын ағым. Бұл жердегі n дегеніміз, n дегеніміз курсорды келесі жолға көшіреді. Келесі син, яғни i, мәліметті клавиатурадан енгізуге арналған стандартты ағымы. Cout сіз ай сан енгіз, рахмет, ретур. Бір мысал келтірейік, C++ іске қосып, яғни бірінші сақтап аламыз, сіздер білесіздер. Проекті 4 деп сақтаймыз, 3 проекті 4 деп сақтаймыз. Сақтаған кезде сразу бізде осындай терезе ашылады. Бізде керек емес комментарийларды алып тастайық. Мен жердегі комментарийді алып тастау керек болар, бізге маңызды емес аса. Include yestream. Білесіздер, жаңа айтып кеткенде бұл бізде библиотека. Int main мәліметтерді анималарды сипаттау бөлімі болып табылады. Енді біз бұл жерден шығарамыз. Ең бірінші оңай программа шығарып көрейік бізде. Ол үшін алдымен namespace std деп міндетті жазуымыз керек. Сіздер білесіздер. Енді біз Cout-ын бірінші сәлем деген шығарып көрейік. Енді сәлем. Endle дегеніміз жаңа сөйлем. Сөзінің соңын сақтаймыз. Компиляцияға кетіп тұр. Қара екранда сәлем деп шығып тұр. Егер біз қазақша жазып көрсек, онда қазақшаны бізде көбінесе оқымайды. Ол үшін біз яғни жазып көрейік қазір. Тексеріп көрейік. Көрген кезде бізде компиляция кетті, бірақ экранда басқа атпен жазылды. Жақсы, үйге тапсырма шеңберінің ұзындығын анықтайтын программа құрыңыздар. Және сау болыңыз.